Assalamu o'quvchilar. Yaxshi bola, bizga bugun adabiyot o'qib sarasi qo'yma. Endi uyga qanday tavsiya berildi? Tushunib aytdim. Sababimiz başlaması bo'lib bola, biz ko'ngilimizni ko'tarib olaylik. Ol uchun Сәлеметсіздер балалар. Сабағымызды бастамас бұрын көңіл күйімізді көтеріп, рухымызды арттырып алайық. Ол үшін сіздерге сөйлемді аяқта айдарын ұсынамын. Мына жерде бірнеше сөйлемнің басы берілген. Қалаған ұяшықты таңдап, сөйлемді өз ойларыңызбен жалғастырыңыздар. Сәттілік тілеймін. Балалар, мына жерде ұяшықтарға берілген сыйлықтар бар ғой. Соны басамызда сізге сөздер беріледі, сол сөзді біз сөйлем аяқтайды екенбіз. Бастаймыз, келin. Мен елімді мақтан тұтамын, өйткені мен елімді сүйемін. Жақсы, өте жақсы. Жарайсыздар балалар, жоғары деңгейде жауап бергендеріңіз үшін өздеріңізді шапалақтау арқылы мадақтап қойыңыздар. Ал еттік. Жақсы балалар. Біз бала сабағын бастамас бұрын топқа бөлініп аламыз. Топта бірінші топ домбыра, екінші топ өнер, үшінші топ құндылықты бөліп қойдым балалар, иә? Осы бойынша жұмыс жасаймыздар. Biz bugün sabahımıza түсіну. Әжемнің тостағаны әдіспен балдар. Әжемді бізге жарайсыздар балалар. Өткен сабақта бекітейік қалды. Қымыз кілер келе ма балдар? Әжемнің өзімен тостағанға қымыз айдап қойған екен, иә? Ол үшін біз сұрақ берген сұрақтарға жауап беріп, қымыз ішеміз, иә? Кім сұрақтар ашқысы келіп тұр? Иә, келіп Мәдина келіп ол. Талғаттың қаты ұят достарынан кешірім сұрау оқиғасының қай кезі? Оқиғасы қай кезеңі? Талғаттың есі ол кезі. Талғаттың қатты ұят достарынан кешірім сұрау оқиғаның қай кезеңі бала? Соңғы кезеңі, иә? Отырамын. Келесі. Келесі. Кел. Өртте оқиғаның қайса бейнеленген. Оқиғаның Талғатқа бекетарға айтылған сенің бетің май-май өскенде әкең сияқты май-май тракторшы болып өсен сияқтысың деп айтатын. Соңғы сөзде сол кезде бейнеленген. Осы түсінім мәтінінде бала біздің авторды бізге не айтқысы келіп тұр? Ешқандай мамандық бала жамандық болмайды. Бала мамандықты айлығы күшті, ананың айлығы жақсы деп таңдауға бола ма? Ол мамандықты қалай таңдау керек? Өз немен таңдау керек? Өз жүрегімен таңдау керек бала, иә? Әркімнің өзінің сүйген мамандығы болады. Әркім мысалы, әр бала әр мамандыққа бейім береді. Әркім өзінің қай мамандыққа бейім болса, соны таңдайды. Оны сен жүрегің сөйледі, өз жүрегімен таңдау керек екен. Мысалы, ана мамандықтың айлығы жақсы, ана мамандықтың айлығы төмен деп, былай бөлуге болмайды екен. Ешқандай бөлуге болмайды екен. Жақсы бала, өте жақсы. Жақсы бала. Ендеше біздің бүгінгі ағай сабағымыз ата кәсіпкер болмақ. Оқулықты ашамыз. Күріш туралысы деген мәтінді ашамыз. Біздің бүгінгі сабағымыз балалар мақсаты кейіпкерлердің іс-әрекеттерін бағалап үйренеміз және соны мәтіннен тауып үйренеміз балалар. Түсіндік пе? Кітапты аштық па? Күріш туралысы деген мәтінді ашамыз. Авторы Базарбаев Исаев екен балалар.
шақыру, спорт түрлерінің негізінде сүйікті дамуын болжау, оның себебін түсіндіру, мақсаттары, кейіпкерлердің іс-әрекеті, мінез-құлқының өзгеру себептерін мәтіннен тауып. Жақсы балалар, ендеше бәріміз мына баянға назар аударайық. Тыңдаймыз. Күріш туралысы мәтінін оқиық. Күріш туралысы. Ақ күріштің атасы Ыбырай Шақаевтың ізбасар інілерінің бірі Мақсұт Нұрылдаев. Ол бала кезінде әкесінің аузынан мынандай бір аңыз естіген екен. Баяғыда сыр өңірі ырысты өлке болыпты. Халықтың қуанышы Сырдария өзеніне тасыған екен. Ауылдағы күріш егетін жалғыз қарт кәрілік жеңіп төсек тартып жатып қалыпты. Сонда әлгі ақсақал ауыздағын жиып алып, жарандар, асарымды асақ, жасарымды жасадым. Ас адамның арқауы деген ғой, ол еңбекпен табылады. Арқауы ұзарған үзілгіш келетінін ұмытпаңдар. Көктем болса мынау келіп қалды. Егіне күн қажет. Кетпен кім бар? Өзінің тірісінде қасиетті кетпенімді өз қолмен табыс етейін. Елін асырайтын ел қайда? Қайсың барсың депті. Жиылған жұрт үн-түнсіз. Қарттар жастарға, жастар ақсақалға қарайды. Бұл мәтіннің авторы Базарбай Исай, ақын жазушы. Ол 1940 жылы Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында Манап ауылында дүниеге келген екен. Оның Ақ жауын, Ақ қайнақ, Көктем, Бақ құсы деген жинақтары бар екен балалар. Енді кітапты ашамыз, бәріміз оқып ашамыз. Енді стол әдісімен оқып шығамыз. Бастайында біз елдерді оқып шығамыз. Ол бала кезінде әкесінің аузынан мынандай бір аңыз естіген екен. Баяғыда сыр өңірі ырысты өлке болыпты. Ыбырай Шақаев. Ол күрішші, Ыбырай Шақаев. Қызылорда облысының Шиелі ауданында дүниеге келген екен. Күріштің әр гектарынан 171 центнер өнім алып, рекорд жасаған екен. 2 мәрте еңбек ері атағын алған, бірнеше орден медальдармен марапатталған. Мекен балалар? Мекен балалар? Күріш еккен. Жақсы. Балалар, тағдырына ағылған ағай білгендей, күріш астық тұқымдасына жататын бір немесе көп жылы өсімдік екен. Ол көп суды қажет етеді. Күріштің дәрі қасиеті де бар. Одан майдалынады. Күріштің сабанын қағаз жасауға да жұмсалады екен балалар. Күріш егілген жерде көп па? Қалай екен? Балалар, күріштен басқа балалар, бұдан басқа да қандай қасиеті бар деп ойлайсыңдар күріштің? Ағзаға өте пайдалы, қандай қасиеті бар деп ойлайсыз? Бұрында әжелеріміз сол күрішті жуып, сол күріштің суын шаштарына басын жуған, шашын жуған балалар. Әжелер білді ғой балалар. Іш жуып жатқан балаларға да ішінің суын беріп қойма. Күріштің дәрі қасиеті өте көп екен балалар, жақсы. Саламатсыздар ма балалар? Мен жасанды интеллект көмегімен жасалған виртуалды айша боламын. Теңеу деген осыны. Теңеу бір затты немесе құбылысты екінші бір затқа, құбылыс қақсатпен енеді. Теңеу дәйегі тай, тел, шам, жер жұрнақтары арқылы немесе секілді сияқты тәрізді сөздердің көмегімен жасалады. Мысалы, маржандай күріш, теңіздей толған астықтан басқа. Теңеу деген не екен сонда балалар? Бір нәрсені құбылысқа теңеу солай ма? Қандай жұрнақтарға қосылады дейді балалар? Дай, мысалы, ақ күрішті маржандай деп теңейді, сосын теңізге толтырған деп теңіз ұқсатады. Яғни бір нәрсені бір затқа ұқсату солай ма? Яғни ол дайын жұрнақтармен ершемелік бар. Жақсы балалар, өте жақсы.
açamız. Күннің жазып жазамыз балдар. Әптермен жұмыс, жеке жұмыс. Күннің жазып жазып. Әптермен жұмыс жасаймыз. Мәтінен балдар сыр өңірін сипаттайтын эпилет сөздерді тауып жазады екенбіз балдар. Сыр өңірін қалай деп сипаттайды мәтінен? Сыр перзенті намысты келеді. Сыр өңірі намысты келеді деп сипаттайды. Тағы. Әттен жазып аламыз балдар. Жақсы балдар. Енді жазып болсақ. Жазып болдық па? Жақсы. Енді үш топқа бөлдік қоймалар, е? Бірінші топ. Мына қазір бөліп әдісімен тапсырмалар орындаймыз. Екінші топ оқиғалар картасымен мына картамен жұмыс жасаймыз, сұрақтарға жауап береміз. Үшінші топ құрастыру әдісі. Бұлар жетістіктерге кім сұраққа жауап беретін сөздерді тіркестіріп жазамыз балдар, иә? Жақсы балдар, тапсырмалар орындадық па? Бірінші топ мына әдіспен жұмыс жасаймыз, оқиғалар әдісімен. Екінші топ оқиғалар картасы, үшінші топ құрастыру әдісі. Дайынсыз ба? Иә. Үшінші топ дайынсыз ба? Дайын болса айтамыз. Кел. Келе барсың, айтайын. Бесіктерге? Бесіктерге кімден жауап сөздер алайыз, иә? Қария қатайды. Иә. Қария қатайды. Табы көпек болды. Қария Мазаланды. назаланды. Қария Көз жұмды. Ыбырай Жақаев кезеді. Ауылдастар бармағын істеді. Бармағын істеді. Ауылдастар өкінді, иә? Яғни, ұтырау. Жақсы бала, енді бері қараймыз. Дұрыс әдісі бала. Ақ күштің атасы кім? Ыбырай Жақаев па, Мағжан Жолдаев па, Базарбай? Ыбырай Жақаев. Ақсақалды қарай неге ызаланды? Ақсақалды ауылдастар жиынға келмеді ма, жиынға жұрт қолдана кетіп еңбек етуге тырыспады ма? жұрт қолдарына кетпей алып еңбек етуге тырыспады. Осыған ренжіген ызаланған қария істеді балар? Сонымен балар біз бүгінгі өткен сабағымызда қорытынды мақсатында бізге асықтың тапсырмалары бар. Ол үшін асықтың берген сұрақтарына жауап береміз балар. Күштің қандай пайдасы бар? Қайта отырып. Күріштің ішіміз ауырып қалса, күріштің суын ішіп, біздің ішіміз қояды. Жақсы, тағы қандай пайдасы бар? Алдында біздің бабаларымыз сол күрішті дабап, сол суына басын тұрған. Яғни күріштің бала денсаулыққа өте пайдасы бар. Жақсы балдар, бүгінгі сабақ сіздерге ұнады ма? Иә. Олай болатын болса, сабақ ұнаған болатын болса, қиын болған болса, ондай оқушылар ұнады. Білгеніміз сабақ толық түсінген оқушыларымыз көрдік па? Сабақ толық түсінген оқушыларымыз, мына жерге жеткеніміз болды. Осымен сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма мәтінді мазмұндаймыз. Бүгінгі сабақта жақсы қатысқан оқушыларға мен балалар күріштің сабағымен бағалаймын. Өте жақсы қатысқан оқушымыз, Серік өте жақсы қатысып отыр, Ханбибі жақсы қатысып отыр, Аяжан өте жақсы қатысып отыр. Түсінкімет. Амина өте жақсы қатысып отыр, осы оқушыларға мен өте жақсы деп бағалаймын. Жан сүйген, айыр оқушылар жақсы қатысып отыр, сабақ қол көтерді. Бұл сабақ қатысқан оқушы бар ма? Екі оқушы қатысқан жоқ. Солай ма? Қол көтерген жоқпыз. Қалғандарын сабақ қол түсінді ойлаймын. Үйге үй тапсырмасына мәтінді мазмұндап, өз түсінгенімізді айтып береміз. Түсіндік па? Осымен сабағымыз аяқталды.